Лаура Базарбай махаббат монологын жеткізсін. Біз сол түні өте ұзақ сөйлестік. Мен оған еркелеп, ол маған елжіреп қарап отырды. Бұл біздің соңғы сөйлесуіміз екенін сезгендей, ол маған: «Өзіңді күт, көп шаршама, мен сені жанымдай жақсы көрем», — деген сөздерді айтумен болды. Әттең, әттең, бұл біздің соңғы сөйлесуіміз екенін білгенде, мен оның аузынан шыққан әрбір әріпке дейін жүрегімнің түбіне құйып алар едім. Бірақ біз білмейміз, біз білмейміз, жақсы көрген жанымызбен соңғы рет сөйлесуіміздің қашан болатынын білмейміз. Сол күнді есіме алсам, әлі күнге дейін жүрегім, денем тітіркеніп кетеді. Алло, иә, кеше Шыңғыспен таңға дейін отырдық. Байланыс үзіліп кеткен сияқты. Алло, иә, жаңа ғана Шыңғыстың досы хабарласты. Байланыс жоқ сияқты. Алло, егер сен де Шыңғысты сұрайтын болсаң, не дейсің? Апат, жол апат, аурухана. Тоқта, тоқта. Аптап ыстықта мені мұздай бөлмеге кіргізді. Тыр жалаңаш денеме мұздай су құйып жүргендей әсер етті. Сіздер сондай сезімді бастан кешіп көрдіңіздер ме? Өте ауыр. Анандай жерде ақ матаға оранып жатқан оны көрдім. Көзіммен көргенді жүрегім сезіне алар емес. Тұр, тұр, қазір еркелейтін уақыт емес. Тұр. Қолдарым неге мұздай? Өзім жылытып беремін, сен тек ояншы, оян, оян. Бұл не? Мен қайдамын? Тыныштандыратын дәрі, тыныштандыратын дәрі дейді. Иә, денем қозғала алар емес, бірақ мына жарылайын деп тұрған жүрегімді тыныштандыратын дәрі табыла ма? Бар ма? Болса, беріңдер. Жүрегімді орнына қоятын дәрі болса, тауып беріңдер. Садақасы, жетісі, 40-ы, 100-і, жылы, 2 жыл, 3 жыл. Ал мен әлі сол күнмен өмір сүріп жатырмын. Мына әлем онсыз қызық емес екенін мен қалай дәлелдесем болады, кімге айтсам болады? Бұлай болмайды, мен өзімді қолға алуым керек. Менен бұрын екеуміздің армандарымыз үшін, екеуміз талай нәрсені армандап едік, сол үшін, оның соңғы айтқан сөздері үшін. Менің қолымнан келеді, мен білем, махаббатта қаза жоқ. Мен және де білем, арман алдамайды, алдамайды, алдамайды. Төзім таусылып, жүрегімде мұң, көңілімде мұң. Есімде бақытты күндерім, сағынарымсың, жалын әнімсің. Жас жүрегім сені іздейді, ойладым сені. Қос жанарым көз ілмейді, қинадың мені. Неге кеттің жыраққа, неге? Арман, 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 арман алдамайды. Бір өткізген күндеріміз жанға жайлы. Адал махаббаттың сезім жан сарайы. Сен ойласам, төзім таусылып. Осылай, осылай, осылай да адам сағынады екен, сағынады екен. Тәңірім, жылауға себеп табылады екен жүрекке жүрмей әмірім. Мүмкін екен ғой құлай сүюің, құлай сүюің себепсіз, жүректің сізді бұлай сүюін байқамай жүрсіз.